Маңғыстаулық отбасы республикалық сайыстан бас жүлдемен оралды. Республикалық абысын ажын сайысында Түпқараған ауданынан барған Жауыныптар отбасы үздік шықты. Кимешек деген не бар екен, сол кимешек киіп кешек келіндер жақсы-жақсы жерлерінен көрсетті. Ойлаған арманыма жеттім деймін. Қымбат Талабаеваның 9 ұлынан 9 келіні бар Ардақ әже республикалық сайысқа келіндерін өзі бастап барған абысын ажын сайысының бірінші кезеңінде келіндері 16 қыз әніне сөз жазып өздерін таныстырған. Ал екінші шебердің қолы алтын кезеңінде басқан текеметтерін көрсеткен. Өнер сайысында 9 келін ақтамақ әнін орындап, әнді отанасы баянмен сүйемелдеген. Соңғы сән көрсету айналымында қыз ұзату салтын сахналаған. 80-ге таяу жақындаған әжеміздің тәжірибесіне өткен 9 келін, ұшықпен ерілген жіптей бәрі есілген, бүткіл бойына барлық өнерді жинаған келіндер, әр үйдің бір кездегі толымы желберген қыздар, бүгінеке Матай ауылының жапырағын жайған келіндер ғой, барынша өнер көрсетті, ең жоғары балмен 4 сайыста да ұпай санымен біз алға шықтық. Сапарымыз өте сәтті болды, және де тағы да келіндер үлкен бір тәжірибеден өтіп келді деп ойлаймын. Жарыс кезеңдерінде өнерімен де бойға жиған тәлім тәрбиесімен де қазылар көңілінен шыққан Жауыныптар отбасының келіндері ең жоғарғы ұпай алды. Осылайша жарыстың бас бәйгесіне тігілген 350 мың теңгеге ие болған. Кешегі барған байқа оңай болған жоқ. 10 облыстан келіндер қатысты. Сол келіндердің ішінде барлық берілген тапсырманы ең жоғарғы бал 50 балмен орындап шықты. Біздің апарған мына келін Жауыныптар әулетінің келіндері. Біз сол үшін қуаныштымыз. Жауыныптар отбасы үшін сайыс ұсынған шарттардың ешқайсысы да таңсық емес. Қазақы салт-дәстүрді ұстану күнделікті өмір салтына айналған. Сондықтан келіндер үшін жарыс еш қиындықсыз өткен. Абысын ажын сайысының негізгі ұйымдастырушысы Дәстүрге жол Қазақ аналары республикалық қоғамдық бірлестігі. Ақсындар Табылды, Бауыржан Ниязқұл, жаңалықтар.